Ассаламу алейкум, қадірменді көрермен, тікелей эфирде жаңалықтар, студияда Алмат Хамид, сурдо аудармада Айгүл Жұмашқызы. Бүгінгі хабарда көретіндеріңіз. Көп тілегі орындалар күн жақын. Шамалған станциясында жаяу жүргіншілер үшін салынып жатқан аспалы көпір құрылыс аяқталуға жақын. Қазақстанда Армениядан әкелінген көліктерді уақытша тіркеу жүріп жатыр. Үрдіс 1 қыркүйекке дейін жалғаспақ. Тіршілік тұтамдап таусылады. Бүгін Жетісудың бетке ұстар беделді қыздарының бірі Сүлейменова Гүлжиян Мағданқызы көз жұмды. Көп тілегі орындалар күн жақын. Шамалған станциясында жаяу жүргіншілер үшін аспалы көпір құрылысы қызу. Нысан шілденің соңында қолданысқа берілуі тиіс. Құрылыс жұмыстарына ел бюджетінен 500 миллион теңгедей қаражат бөлініпті. Еске салайық, өткен жылы 15 қыркүйек күні аталған станцияда бет алған пойыз өткелде тұрған автобуспен соқтығысқан еді. Салдарынан қоғамдық көлік жүргізушісі оқиға орнында қайтыс болды. Қайғылы оқиғадан кейін станция маңында теміржол үстінен жаяу жүргіншілер көпірін салу туралы шешім қабылданды. Айта кетейік, бұл станциядан күнделікті 100-ге жуық пойыз, ал өткелінен 25 мыңға жуық көлік өтеді. Сондықтан 9 жолдың торабынан жаяу жүргіншілер үшін аспалы көпір салу жергілікті халық көптен көтерген мәселе болатын. Ал жаңағы айналмалы жол өзі 6 шақырымнан астам. Автомобильдік айналмалы жол қазір құрылысы толыққанды жүруде. Оны жолдарды басқару комитеті қолдау көрсетіп салынуда. Біздің Қарасай ауданынан 5 шақырымдай өтеді. Қазір жер алу жаңағы құрылыс жұмыстары толыққанды жүргізіліп жатыр. Оның да құрылысына республикалық бюджеттен қаржы қарастырылған. Енді мерзім аяқталу мерзімі биылғы жылдың аяғына деп күтілуде. Қапшағайда жұмыспен қамтудың жол картасы аясында жұмыс қарқынды, негізі 19 жоба бар. Оны іске асыруға бюджеттен 1 миллиард 740 миллион теңге бөлінген. Мемлекеттік бағдарлама аясында бұл қаржыға әлеуметтік нысандар мен жол қазандықтар жасалып жатыр. Бағдарлама аясында жүзеге асырылып жатқан бірқатар нысандарды Нұр Отан партиясы облыстық филиал төрағасының бірінші орынбасары аралап жұмыс барысымен танысты. Жанболат Жүргенбаев мердігер компания өкілдеріне жұмыс кестесі мен атқарылып жатқан жұмыстар сапалы бойынша бірқатар тапсырмалар берді. Жалпы жөндеу жұмыстары маусым айының басында басталған. 84 адам жұмыс істеп жатыр. Оның 12-сі жұмыспен қамтудың жол картасы бойынша алыныпты. Негізі облыс бойынша өздеріңіз білесіздер, бізде 109 миллиардтан астам қаражат бөлініп, 970 нысан бүкіл облыс бойынша осы жұмыспен қамту бағдарламасы арқылы жасалынып жатыр. Соның ішінде мына Қапшағай қаласында 1 миллиард 780 миллион теңге 18 нысан жасалынып жатыр. Солардың ішіндегі жаңағы мектептің күрделі жұмыстары, мынау абаттандыру жұмыстары, орталық жылу жаңағы жүйесінің газдандыру сияқты мәселелерін қарап, жұмыстардың жүріп жатқанын көріп жатырмыз. Барлық нысандар өз уақытысымен белгіленген жаңағы келісім шартқа сәйкес бітеді деген үміттеміз. Енді елдегі эпидемиологиялық жағдайды бір шолып шықсақ, соңғы тәулікте індет құрығына тағы 1109 адам түсті. Бұл көрсеткіштер өткен тәулікте анықталды. Әсіресе Нұр-Сұлтан, Алматы, Шымкент қаласында инфекция жұқтыру қарқыны жоғары. Жалпы бүгінгі күнге коронавирусқа шалдыққандар саны 50 мыңға жуық. Оның 17 мыңға жуығы дертті жеңіп шықса, 264-ті көз жұмды. Коронавирустық инфекциямен ауыратын науқастармен байланыста жүрген дәрігерлердің айлығына үстемақы төленеді. Үстемақы симптомсыз пациенттермен жұмыс істейтін дәрігерлерге қарастырылмаған. Өйткені олар үйді дараламайды, науқаспен тікелей байланысқа түспейді, тек телефонмен байланысады. Денсаулық сақтау министрінің айтуынша, коронавирус инфекциясына қарсы күреске 114 миллиард 826 миллион теңге бөлінген. Оның 40 миллиард 58 миллион теңгесі үкіметтің резервінен аударылып отыр. Бұл туралы коронавируспен күрестегі өзекті мәселелер туралы болған брифингте мәлім болды. Елімізде коронавируспен ауырғандардың саны 49600-ден асты. КВИ-мен қоса пневмония да өршіп тұр. Бізден пневмония статистикасы туралы жүйе сұрайды.
Бүгін ел бойынша стационарларда ПЦР нәтижесі теріс, пневмониямен 28 000 пациент ем алуда, пациенттердің 98,9% жағдайы орташа ауыр деп бағаланады, солардың ішінде 330 пациенттің жағдайы ауыр. Бұдан басқа стационарларда COVID-қа ПЦР нәтижесі теріс, жедел респираторлық вирустық инфекция немесе басқа тұмау аурулары деген диагнозбен 4000-нан астам пациент емделуде. Көрінбейтін жау жағадан алғанда дәрі сататындардың да саудасы вирустай қаптап кетті. Дәріханаларда дәрінің тапшылығын пайдаланып, үй ішінен дәріхан ашып алғандар көп. Атырауда емхана басшысы парацетамолды 10 есе қымбат бағаға сатса, Көкшетау тұрғыны жұрт таппай жүрген препараттарды түнде тығылып сатқан. Шымкенттегі жүрейдің қоймасынан дәрінің 229 түрі табылған. Министрлік Қазақстанның барлық өңірінде әкімдіктер тарапынан мониторинг топтарын құрдық дегенмен жабайы сауда тыйылмай тұр. Қазір дәрі іздеуші де, дәрі үш те көп. 6 июля столичными полицейскими задержана автомашина. 6 шілдеден бері полицияға 46 адам жеткізілді. Олардан дәрі-дәрмектің түр-түрінің 20884 қаптамасы, нақтырақ айтқанда 2600 қаптамадан глюкоза мен ферсинол, 654 қаптама парацетамол тәркіленді. Яғни пайда табу мақсатындағы саудалау жағдай етіркелуде. Осылардың бәрі де нарықта дүрбелең туғызуда. Алексей Цой Түркістан облысында дәрігерлердің бірі қолғаптардың жыртылып кетіп жатқанын ролик арқылы көрсеткен үшін жұмыстан шығарылғанына байланысты түсініктеме беріп, медқызметкерлердің құқығын қорғауға уәде берді және қысқа уақыттың ішінде керекті дәрілер нарыққа түсетінін айтты. Бірақ дәріхананың алдында кезекте тұрған жұрт азаяр емес. Әзиза Ғазезқызы, Ринат Өтеев, Нұр Сұлтан. Тіршілік тұтамдап таусылады. Бүгін Жетісудың бетке ұстар беделді қыздарының бірі Сүлейменова Гүлжиян Мағданқызы 67 жасында кенеттен көз жұмды. Гүлжиян Мағданқызы Павлодар облысының тумасы, бірақ саналы ғұмырының 50 жылға жуығын Алматы облысында өткізді. Ел мен жер мүддесі үшін қызмет атқарды. Қыздар педагогикалық институтының түлегі, еңбек жолын Көрте ауданында Айдарлы орта мектебінде бастаған, өсудің сан санатынан өткен. 1997-2008 жылдар аралығында Текелі қаласы, Қаратау, Панфилов аудандары әкімдерінің орынбасары қызметтерін атқарды. Кейіннен зейнетке шыққанша Алматы облыстық ішкі саясат басқармасының басшысы лауазымында болды. Еңбек еленіп, бірқатар мемлекеттік наградалармен марапатталған Алматы облысының құрметті азаматы. Гүлжиян Сүлейменованың қазасына байланысты Алматы облысының әкімі Амандық Баталов марқұмның отбасына, туған туыстары мен әріптес замандастарына қайғырып көңіл айтты. Әлемді дүрліктірген індет санаулы күннің ішінде қаншама елге танымал, жаны жайсаң адамдарды ортамыздан алып кетті. Бүгінде қабырғамызды қайыстырған қайғылы жағдай болып отыр. Жетісу жеріне белгілі де беделді тұлға Гүлжиян Мағданқызы Сүлейменова өмірден өтті. Саналы ғұмырын ел мен жер мүддесіне арнаған ер тұлғалы жан еді. Мемлекеттік саясатты халық арасында насихаттауда ерлермен тең еңбек етті. Идеология саласындағы жұмыстарды ұршықша еріп, саясат сахнасында өзінің бет бейнесін қалыптастыра білді. Саналы буынның өсуіне игі ықпал етті. Зейнетке шыққан соң да республикалық кәсіпкер журналын ашып, ел тыныс тірлігіне ақпараттық үлес қосты. Оның өмір жолы еңбекқорлықтың, отаншылдықтың жарқын үлгісі. Марқұмның отбасына, туған туысқандарына, замандастарына қайғырып көңіл айтамын. Алдынан жарылқасын, жаны жәннатта болсын. Алматы облысының әкімі Амандық Баталов. Марқұм болған Гүлжиян Мағданқызы Сүлейменованың отбасына Алматы облыстық Жетісу телеарнасының шығармашылығы ұжымы да қайғыра көңіл айтады. Коронавирус індеті өңірде өршіп тұр. Алматы облысында 2691 адам COVID-19 жұқтырып, 610-ы індеттен айықты. Дәрігерлердің айтуынша, пандемия кезінде адам ағзасының ең осал тұсы өкпе. Коронавирустың негізгі белгілерінің бірі дем жетіспеуі және құрғақ жөтел. Мұндай жағдайда халық түшкіру мен жөтелу мәдениетін білуі қажет. Сондықтан медицина мамандары инфекцияның таралауын болдырмау үшін мынандай кеңес береді.
Если у вас есть такие катаральные явления, как насморк, каш... Егер сізде мұрынна су ағу, жөтел сияқты катаралды құбылыстар болса, онда жөтелу кезінде міндетті түрде аузыңызды жабуыңыз керек. Бірақ әдеттегі де алақан мен емес, шынтағыз бен бүркегенің жөн. Ал жөтелу кезінде киімнің жағасымен қорғағаныңыз дұрыс. Қолыңызды инфекциямен байланыстыруға болмайды. Бұл әрине өте қиын, бірақ әдеттену қажет. Қолды жиі заласыздандыру отыру шарт. Шартарапты шолып өтейік. Бүгінде әлемде 11 миллион 800 мыңға тарта адам коронавирус жұқтырды. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметіне сүйенсек, індеттен 541 мың адам көз жұмған. Дәрігерлер 6 миллион 770 мың науқасты айықтырып қатарға қосыпты. Әлем жаңалықтары келесі топтамада. Германияда жұмысы тоқтап тоқырауға ұшыраған кәсіпкерлер ереуілге шықты. 2000-ға тарта азамат ел астанасы Берлин көшелерін басып алған. Олар мемлекеттің түкпір-түкпірінен жиылыпты. Ереуілшілер жүк көліктеріне ойын сауыққа арналған дүңгіршектері әткеншек тағы да басқа құрылғыларын тиеп алып, қала көшелерін жүріп өтті. Осылайша шерушілер жергілікті биліктің назарын аударып, кәсіптерін қайта жалғастыруды талап етуде. Айта кетейік, Германияда коронавирусқа байланысты көктем айынан бері түрлі аттракцион жәрмеңкелер жұмысы тоқтап тұр. Үкімет ойын сауық саласымен айналысатын 5000-нан астам компания шығынға ұшырайды деп болжап отыр. Париждегі әйгілі Лувр мұражайының жұмысы қайта жанданды. Ол пандемияға байланысты көктемде жабылып қалған болатын. Салдарынан орталық 40 миллион евро шығынға ұшыраған. Араға 4 ай салып мұражай келушілерге есігін қайта ашты. Десе де шектеулер бар. Туристер мекеменің 70%-ын ғана тамашалай алады. Бұдан бөлек санитарлық талаптар қойылған. Қазірде Луврға келушілердің қарасы қалың. Дегенмен басшылық олардың саны өткен жылмен салыстырғанда едәуір аз болады деп отыр. Айта кетейік, 2019 жылы Луврға 9,5 миллионнан аса адам келген екен. Жапонияда толасы жауған жауын соңы су тасқынына ұласты. Салдарынан 50-ге тарта адам көз жұмған. Тағы 11 тұрғын істісі жоғалғандар қатарында. Табиғи апат электр сымдарын үзіп, кесу аралында 9,5 мыңға жуық үй жарықсыз қалды. Тасқын кесірі егін шаруашылығына да тиіп отыр. Аралда 1000 гектар алқапты су шайып кеткен. Апатқа төтеншеліктерден бөлек 10 мыңға тарта әскери жұмылдырылды. Синоптиктердің болжамы көңіл көншітпейді. Олар елдегі жаңбырлы ауа райы алдағы уақытта жалғасатынын айтады. Топтаманы ғаламтор ақпараттармен дайындаған Амина Құдайберген, Жетісу арнасы. Қазақстанда Армениядан әкелінген көліктерді уақытша тіркеу жүріп жатыр. Бірінші 42-ке дейін жалғаспақ. Бүгінге дейін Алматы облысында армяндық 100-ден аса көлік тіркеуге қойылыпты. Армян көлігін тізгіндегендердің бірі Жәнібек Оқасып. Ол өткен жылдың күзінде Кавказды көлікті елге әкеліпті. Қалай рәсімдерін білмей жүрген еді. Жақсы жаңалықты естісімен жауапты мекемеге бірден келіпті. Осы жеңілдікті естіп, бүгін міне халыққа қызмет көрсету орталығына келіп тіркедім. Бір сағатқа жетпей алдым, документтерім бәрі дұрыс. 12 мың теңге төледім. Басқа да осы бізде жүрген жігіттерге айтарым, армяндық көлікпен мен сияқты. Кеп, көліктерін тіркеп, документтерін алсын. Уақытша тіркеу алымы техникалық төлқұжат және мемлекеттік номер үшін азамат 12 мың теңгесін шығындайды. Есесіне көлігімен ел ішіне емін-еркін жүре алады. 2020 жылдың ақпанда дейін кім әкеліп үлгерді, сол көліктерді, яғни біз уақытша тіркеуге аламыз. Қазақстан азаматтарды шығандай заң бұзушылық жолымен емес, заңды түрде осы Қазақстанда жүргізулеріне осындай көмек. Және де бұны ол адамның атына қойылғаннан кейін басқа адамның атына сату не болмаса қайтадан есептен шығарып қайтадан қоюға тыйым салынады. Сол кім алып келді? Армения Республикасының. Сол адамның атына қойылады, ешқандай шексіз Қазақстанды еркін жүре береді. Ескерте кетер жайт, ағымдағы жылдың 1 ақпанынан кейін әкелінген көліктер тіркеуге қойылмайды. Ал тіркеу үшін қажетті құжаттар төмендегідей: азаматтың жеке куәлігі, Армениядағы тіркеген көлік құжаты, нотариус бойынша аударма қағазы мен төлем. Елдана Серікбайқызы, Меруерт Қыдырбайқызы, Әсет Дүйсенбек, Жетісу телеарнасы. Алматы облысында егістік алқаптарын шегірткеден қорғау жұмыстары жалғасып жатыр. Зиянкестер табылған 70% өңір аумағы арнайы құралдармен өңделді. Жалпы 126 мың гектардан астам алаңға химиялық өңдеу жұмыстары жүргізіледі деп жоспарланған.
Облыс аумағында ең көп таралған шегірткелердің түрі азиялық, итальяндық және үйірлілер. Итальяндық прустың қаптауы барлық аудандарда кезесет. Ал азиялық көбіне Балқаш, Алакөл, су айдындарында топтасқан. Ағымдағы жылы жоспарланған химиялық өңдеу жұмысының 45 мың гектардан астамы осы Балқаш аймағына тиесілі. Енді облыс әкімінің өкімімен қаңтар айында жұмыс комиссиясы құрылған, арнайы осы шегірткемен күрес жөніндегі сол жұмыс комиссиясы қазіргі таңда жұмысын атқарып отыр. Шегірткелермен күреске авиация тартылған. Авиасела жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің 6 ұшағы, сонымен қатар 8 жер шашыратқышы жұмылдырылды. Техника арнайы заманауи бүріккіш құралдармен толық жабдықталған және оны білікті мамандар басқарады. 2001 года 2001 жылдан бастап біз әуе химиялық шараларды атқарумен айналысамыз. Жұмыстың басым бөлігі Алматы облысына тиесілі. Жыл сайын 9 шаққа дейін қызмет етеді. Яғни ультра жеңіл авиация, цикада сияқты жеңіл әуе кемелері, ТМД сынды авиация өкілдері және шақтар бар. Балқаш ауданында 3 миллион 700 мың гектар бар. 15 сельский округ. Сол 15 сельский округтың ішінде қазір 8-9 сельский округта осы химиябіркөтке жүріп жатыр, азиатқа шегіртке. Біздің мақсатымыз, самый главный, азиатқа шегірткен қанатына тұрғызбау керек, шырмау керек, соған жұмыс істеп жатырмыз, соған контроль жасап. Бүгінде қазір 20 күнде жұмыс істеп жатыр, сол биологический эффективность тексергенде эффект өте жақсы. Сонымен қатар облыста өсімдіктер карантиніне химиялық өңдеу жұмыстары да белсенді жүргізіліп жатыр. Дәлірек айтсақ, Ақсу, Балқаш және Ұйғыр аудандарында. Қазіргі таңда жоспарланған 609 гектар алқап республикалық бюджет есебінен өңделді. Әмина Құдайберген, Аделя Жеркенова, Ерболат Антелов, Жетісу арнасы. Су тілсіз жау. Жаз келгелі облыста орналасқан су қоймаларына батып 5 адам көз жұмған. Бұл көрсеткіш өткен жылмен салыстырғанда 2 есеге төмен. Бұл туралы Жетісу медиа алаңында өткен брифингте облыстық төтенше жағдайлар департаменті өкілдері мәлімдеді. Статистиканың жақсаруын мамандар жүйелі түрде жүргізілген түсіндірме жұмыстарымен алдын алу шараларымен байланыстырады. Жүзу маусымы басталғаннан бері құтқарушылар, полиция өкілдері, еріктілермен қоса 445 патрульдеу жұмысын және рейдтер жүргізген. Шаралар барысында 8 мыңға тарта ақпараттық парақша, ескертпе қағаздары таратылған. Айта кетейік, жыл басынан өңірдің төтенше жағдайлар департаментінің қызметкерлері суға кеткен 19 адамды құтқарған. Жағдайлардың басым бөлігі Қапшағай су қоймасында тіркеліп отыр. Құтқарылған азаматтардың барлығы жаңағы судағы қауіпсіздік ережелерін бұзғандықтан осындай жағдайға ұшырады. Сол себептен тұрғындардан сұрайтынымыз, демалушылардан сұрайтынымыз, судағы барлық қауіпсіздік ережелерін сақтап, жаңағы мас күйінде суға түспеуді, қараңғы кезде суға түспеуді және де балаларды қараусыз қалдырмауды судың жанында, және де шомылу білмейтін адамдарға белден аспау керек, суға кірген кезде алысқа малтамау керек. Тоймарт. Талдықорғанда ашылған заманауи супермаркет осылай аталады. Жаңа сауда орталығы сан алуанда сапалы өнімдермен қол жетімді бағалармен қала тұрғындарын және қонақтарын риза етіп жатыр. Супермаркет сән. Сыртқы көрінісі мен ішкі мазмұны сай. Заманауи әрі әмбебап. Көп ашылуын көптен күткен нысан. Бірақ эпидемиологиялық жағдайға орай салтанатты ашылуы болмады. Бірақ бұл сауда орталығы туралы хабарды тұтынушылар арасында тез таралуына кедергі болмады. Ұзынқұлақтан әлеуметтік желілерден хабарланған жұрт бұл жерге өздігінен ағылып келе бастады. Жақсы дүкенге жарнаманың қажеті жоқ. Жақсы өте ұнап тұр бізге. Үйіміздің қасында мына жерде жақын жерде тұрамыз. Алысқа бармаймыз, енді бұдан былай жақсы болды. Товары көп, скидкада жүріп жатыр екен, жақсы, қол жетімді. Сөрелер қайысып тұр. Сан алуан сапалы тауар, азық-түлікпен көкөніс, жеміс-жидек түрімен көз сүрінеді. Ет, сүт өнімдері талғампаз тұтынушыны таңғалдырады. Алкогольсіз өнімдер көтерме бағада. Мы очень сильны в теме напитков.
Біздің компания сусындар сату жағынан үздік. Обастан алкогольдік, алкогольсіз сусындармен айналысатынымыз белгілі. Бұл біздің ең мықты қырымыз. Ассортимент өте үлкен. Әрі бәсекелестермен салыстырғанда баға қол жетімді. Бұған қоса біздің қаладағы өзге супермаркеттерден артықшылығымыз асүй фабрикасы бар. Супермаркеттің асүй фабрикасы талдықорғандықтарды таңғалдырып үлгерді. Кондитерлік және аспаздық өнердің тамаша туындыларын ұсынады. Наубайханашыларда ізденімпаз, нан өнімдерінің 70-тен аса түрін пісіреді. Тоймар тәкімшілігінің басты ұстанымы – сапа мен сапалы қызмет. Сауда саттыққа байланысты қандай да бір сұрақтар болса, тұтынушылармен жедел желі арқылы байланыс орнатылған. Телефон нөмірлері дүкен кассаларында жазулы тұр. Құрметті талдықорғандықтар, қала қонақтары, біз сіздерді Тоймар супермаркетінде қуана күтеміз. Аптаның кез келген күнінде таңғы сағат 8:00-ден түнгі сағат 23:00-ге дейін сіздерге қызмет көрсетуге даярымыз. Қош келдіңіздер. Жаңа дүкеннің ашылуы жаңалыққа жаны құмар тұтынушылар қауымын ғана қуантып қойған жоқ. Жұмыссыз жүрген бірқатар талдықорғандықтарды да шаттандырды. Бұл Тоймарттың алғашқы нүктесі. Жансүгіров пен Рүстембек көшелерінің қиылысында орналасқан сауда желісі басшылығы таяуда Самалық шамауданда тағы бір дүкенді ашуды жоспарлап отыр. Алмат Хамит, Амина Құдайберген, Жетісу телеарнасы, Талдықорған. Өтіріктің құйрығы бір тұтамы. Жетісулық полицейлер өздерін өрт сөндіру қызметінің инспекторларымыз деп таныстырып, оңай олжа тауып жүрген екі алаяқты ұстады. Олар негізінен азық-түлік дүкендеріне барып, түрлі сылтау желеумен қожайындарын үлкен айыппұлмен қорқытқан. Проблеманы тез шешуге болатынын аңдатып, ақша бопсалаған. Алаяқтарға алданғандар аз емес. Қала маңында он шақты сауда нүктесінен біршама ақша алып үлгеріпті. Өтірік өрге бастырмайды. Ескелді ауданындағы кезекті дүкенді кіргендерінде кәсіпкер қызметтік куәліктерінің жалған екенін көз шалып қалған. Полицияға хабарласып, оларды ұстауға көмектесті. Короткое время задержали в городе Алмате. Біз аз уақыттың ішінде Алматы қаласынан Қаратал ауданы, Үштөбе қаласы тұрғыны мен Тараз қаласының азаматшасын ұстадық. Олар пәтер жалдап тұрып келген. Аталған факт бойынша қылмыстық кодекстің 190-шы бабы 3-ші тармағы бойынша іс қозғалды. Қазір олар уақытша қамау изоляторында отыр. Қадірменді көрермен, бүгінгі айтар ақпарат осы. Келер күні қауышқанша аман сау болыңыздар.